Салем достар, мен сіздерге бүгін дәл осындай керемет жұп-жұмсақ, нәзік, дәмі ерекше кекс жасауды үйрететін боламын. Ол үшін бізге керек болады 4 жұмыртқа, шекер, ұн, разрыхитель және майонез керек болады. Көріп тұрғаныңыздай қолжетімді бағадағы продуктілермен үйде бар продуктімен де жасай аласыз. Өте керемет, ерекше болады. Әрине жасап көріңіз, видеоды соңына дейін қарауыңызды өтінемін. Көріп тұрғаныңыздай енді жұмыртқаларымызды сарыуызы мен ауызын ажыратып аламыз. Ауызын салып жатқан ыдысыңыз таза болуы керек, өйткені жақсы көпірмей қалуы мүмкін, сондықтан да ішін тазалап алу керек. Жұмыртқамызды, ауызымызды көбіртіреміз, шекерімізді аз-аздан салып, шекерлері еріп кеткенше жақсылап көбіртіріп аламыз. Бізде дәл осындай аппақ пена болды. Енді сарыуызымызды салып, жайлап көбіртетін боламыз. Жақсылап көпіртіріп алдық, енді майонезімізді салып аламыз. Ас қасықты толдырып 2 қасық салдым, 2,5 қасық салдым. Сіздер де дәл осылай салыңыздар. Енді разрыхительні саламыз. Ұнымызды жұмыртқамыздың үлкен кішкентайлығына қарай массасын көбейтіп или азайтамыз. Ұнды да аз-аздан салып көбіртеміз. Бірден барлығын салып жіберсеңіз, сізде кексіңіз көтерілмей қалуы мүмкін. Сондықтан да аз-аздан салып көбіртіп аламыз. Жақсылап көбіртіріп алдық. Енді біздің массамыздың қоюлығы дәл осындай болады. Қамырымыз дайын болды. Енді ыдысымызды дайындаймыз. Мен ыдысқа сары май сүртіп алдым. Сіздер де дәл осылай сары май сүртіп алыңыздар, сонда жабыспай, әдемі болып формасын ұстап шығады. Енді мен қасықпен 2-ге бөліп салдым қамырды. Ал сіздер барлығын салып, үстінен начинка салсаңыздар болады. Но начинка салмастан ішіне жаңғақ, мейс қосып жасасаңыздар да өте керемет болады. Мен осындай начинка қолдандым. Начинканы да жақсылап салып шықтық ортасына. Но сіздер барлық қамырды салғаннан кейін үстінен осылай салып шығыңыздар. Өйткені менде начинканы ортасына салғандықтан бетіне шығып қалды. Ортасында болу үшін барлық қамырды салып алу керек екен. Духовкамыз қызып тұрған болу керек. 170 градуста 30-40 минутта піседі. Қарап тұруыңыз керек. Духовканың арендерін өзіңіз біліп алыңыз. Өйткені әркімде әртүрлі болады. Жақсылап салып алдық. Енді духовкаға саламыз. Бізде уже пісіп шықты кексіміз. Көріп тұрғаныңыздай әдемі, тістері де әдемі, күшті көтерілді. Жаңа сіздерге айтқандай, менде бетінде болып қалды начинкам, сондықтан да қамырдың барлығын салып болғаннан кейін үстінен жағыңыздар. Енді суығаннан кейін үстінен 100 грамм шоколадты ертіп алып, қара шоколадты ертіп алып, азғантай сұйық май құйып, осындай үстінен ганаш дайындап құйып шықтым. Сіздер де дәл осылай жасасаңыздар болады. Қонақ келгенде де ұялтырмайтын, өте керемет, балаларыңыз сүйіп жейтін кекс болады. Әрине жасап көріңіздер. Видео ұнаса, комментария жазып, подписка жасап, лайк басып кетуді ұмытпаңыз. Сәттілік.